мемлекеттік органдардың және мекемелердің қызметкерлері мен тұтқынға алынған азаматтардың ар намысын қорлайтын іс әрекеттердің алдын алу бүгін осындай атаумен дөңгелек үстел өтті. Онда адам құқығы мен бостандығы және сотталғандар құқығының сақталуы сөз болды. Дөңгелек үстел жұмысына адам құқығы және заңдылықты сақтау бойынша халықаралық бюроның, мемлекеттік органдар мен денсаулық сақтау мекемелерінің өкілдері қатысты. Мақсат — қылмыстық құқықты ізгілендіру. Жыл сайынғы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халқына жолдауына сәйкес қазіргі таңда ізгілендірілген қылмыстық құқықтық заңнамалары әзірленуде. Бүгінгі күні қылмыстық атқару жүйесінде реформалар жүргізілуде. Және де әлемдік қауымдастықтың пенитенциарлық жүйесінің деңгейіне жақындату бойынша бірқатар іс-шаралар іске асырылуда. Осыған сәйкес сол бағытқа байланысты дөңгелек үстел өткізілуде.